Сәлем достар, бүгін сіздермен Гаджет Айбол каналы. Бүгін сіздермен түсіретін нем, түсіретін бүгінгі конкурс жасаймын. Иә, достар, конкурс. Сіздерге конкурс жасаймын. Бұл лизундарға, иә, достар. Ол лизундарға конкурс жасаймын. Или жвачка для рук дейді ғой, или лизундар, или слаймдар, міне. Сіздерге бірінші орын ғана болады, достар. Тура тағы бір осындай, міне. Тағы бір осындай емес, мынау бірінші орын ғой. Оның қасына бірінші орынға мынандай беріледі. Бірақ мынау басқасын береміз, достар. Себебі мен мынаның басқасын сатып аламын. Балқаштан ба, или осы жақтан ба, бітіп қалса Балқаштан. Себебі мынау испорченный, не, срок өтіп кеткен ба, бірдеңке, қолым нетпейді екен. Лизун сразу біртүрлі ашылмай, быт-шыт болып кеткен екен. Соны мынау мен мынаны бірінші орынға беремін. Мынау енді өзімдікі. Өзімдікі мынау. Тура осындайдың менде тағы біреуі бар, иә, анандайы да бар. Мынау тура сондай, бірақ мынау немен, ана пенопластовый шариктармен. Если алдағы ойда болса, осындайларды неге, не айтады, неге салсам болады. Конкурс ұтып алуына болады. Достар, конкурсты айтып кетейін. Конкурс. Біз конкурста, конкурс бүгін басталады. Бүгін қаншасы? 16-сы, иә? 16-сы ма? Иә, 15, 16-сы. Конкурс 20-сы бітеді, достар. 20-сы конкурс бітеді. Сол кезде мына екі лизун шығады. Міне осы. Екі лизун шығады. Ой, мына екі лизун шығады, то есть. Бірінші орынға оның шарттары оп-оңай, ең оп-оңай шарттар, достар. Екі ақ, ой, не, ой, үш ақ шарт. Достарымыздар. Және де, жаңағы шарттарын айтып кетейін. Бірінші, осы каналға тіркелу. Екінші, осы каналға лайк, осы видеоға лайк басу. Үшінші, менің спонсорым бар. Бақытов Ернар деген. Ернар менің досым. Сол менің спонсорым, соған жазылып кетесіздер ВК-сына, астында болады ссылкасы. Сол Бақытов Ернардың ВК-сына жазылу. Және де менің ВК-ма жазылу, және де Инстаграмыма жазылу, оның бәрін астына тастап кетемін. Және де ең соңғы, ең күшті осы видео, осы видеоның астына ең күшті комментарияны жазу керек. Кім ең күшті комментарияны жазады, соған мен осы лизундарды беремін, сол бірінші орын алады. Кім ең күшті комментария жазады, мен соған осы лизундарды, мынау жвачка для рук па, сондай, мынау лизун, соны беремін. Мынау созылады қатты, иісі бар, лимонный иіс. Мынау, мынаның ішінде блескалар мен, мынаның ішінде блескалар бар, мынаның ішінде де бар. Сол, достар, осы видео осыған арналған конкурсқа. Енді сол, достар, осы конкурс бүгін басталды, 16-сы, 20-сы бітеді. Сол себепті конкурстың жауабын күтіңіздер. Бұл барлық шарттар істеріңіз. Қайтадан қайталап кетейін. Бірінші, менің каналыма жазылу. Екінші, осы видеоға лайк басу. Үшінші, менің спонсорымның каналына, Бақытов Ернардың каналына жазылу. Ой, не, ВК-сына жазылу. Үшінші, менің ВК-ма жазылу, менің Инстаграмыма жазылу. Және де алтыншы, ең күшті комментария, ең күшті Айбол, Гаджет Айбол, ең күштісін, анау, мынау, мынау, дами берсін деген ең күшті комментарияға мен, міне, алтыншы, сол алтын неге ең оп-оңай ғой, осы екі лизунды беремін, достар. Сол себепті, ал осы видеоға лайк басып, комментария жазып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.